Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер және де достар! Сіздермен бүгін болған мен, Clash kz арнасы. Иә, достар, жаңадан бір нәрсе байқап тұрсыздар ма? Байқап тұрмасаңыздар, мен айтып өтейін: Чемпионы kz кланы жетінші уровень болды. Осындай жетінші уровеньге апарған осы кландағы жігіттерге, трешка жасап жүрген жігіттерге алғысымды айтамын. Және де 76 победа болды. Варлок кәдімгідей көзге әдемі көрінеді. Және де біз осы КВ-ның арқасында тотал жасап, әдемі ғана жетінші уровеньге қол жеткіздірдік. Повторларды мен, өкінішке орай, көрсете алмаймын. Неге десеңіздер, себебі повторлар жойылып кеткен. Әйтпесе көрсететін едім біздің жігіттердің қалай трешка жасайтыны туралы. Иә, достар, видео сонымен қысқаша болады. Және де, достар, дуэл туралы айтып өтейін. Дуэлге шыққыларыңыз келсе, маған личкада жазыңыздар. Өзімнің ресми парақшамның ВК-дағы сілтемесін описаниеде қалдыратын боламын. Маған «дуэл» деп жазсаңыздар болды. Состав былай болса ғана жазыңыздар: состав ТХ 9 5 штук, ТХ 8 5 штук, ТХ 7 5 штук. В общем, 15-ге 15. Сіздерді күтемін. Дуэлге шыққыларыңыз келсе, бағымызды сынап көрейік. Ал амандықта жүздескенше, сауда сәлемет болыңыздар! Видео ұнаса, лайк басыңыздар және де репост жасауды ұмытпаңыздар. Комментарийға өздеріңіздің ойларыңызды қалдырыңыздар. Сіздермен бүгін болған мен, Clash kz арнасы. Келесі видеода кездескенше, достар!